Шайшыңдар. Көршілер не деп атыр? Қалайсыңдар, ей, көршілер? Не ғой? Анау құрыптаға Анарбайды қосыңдаршы. Не Анарбайды? Не керек бұл? Өзің ағымыз ба? Е? Ой, ол Анарбай әңгімесі көп қой. Не аласыз оны? Ез аға? Е, қойшы сол көпірмен. Е, ерлік байқап сөйле, мен осындамын. Әнеке, ассалаумалейкум, не ғой? Е, білем ғой. Мен ана Балқияның бай Анарбай айтып жатырмын. Сіз емес, сіз деген өзіміздің ағамызсыз ғой. Анарбай покинула группу дейді. Не отырыш? Е, Сәуле, группаны ашқан адам админ болады деген заң жоқ еш жерде. Дауыс беріп сайлауыңыз керек админді. Қазіргі админ міндетін дұрыс атқарып отырған жоқ, білесің ба? Ойбой, админ болмағанымызға шүкір. Кім? Енді не істеу керек админ сонда? Не істеу керек дей ма? Сәуләпке, енді админ жұрттың көңілінен шығу керек қой. Мен де ойым елуде елу жалпы. Құдалыққа барғандарды неге кіргізеді онда? Бізге күлсін дей ма? Бармай қалғандарға? Жүді. Ей, мыналар құдалыққа қашан барған? Онда сайламай-ақ, сен ақ бол админ. Керек емесе. Басында қоймағасын, не керегі бар? Өзімнің басымда 26 группам бар. Соларға е болып алсам да жетеді. Түү, не болып кетті? Сәуле Пакинола группу дейді. Мәні кім? Батышты шықты. Қой, бір телефон алмасақ болмайды. Мен болдым. Өз батам өзіме. Әй, шай ішпейсіңдер ма? Жоқ, болдым. Өткізші. Арман, шай іштің ба? Шынер шай. Шұғыла? Жоқ, анашым. Ішпейсің, рахмет. Ішпейсің деме. Жинай берейін ба? Я-я, жинай бір. Жарайт, бірінші бір селфи жасайық. Шұғыла. Сәрбетсек шадында. Тоқта шұғыла, тоқта шұғыла. Сен телефоның жақсы түсіреді, е? Юкамға түсірш. Бір. Симай қалдым мен. Екі, үш. Сосын маған жіберші шұғыла, көршілерге жіберіп қояйын бір. Маған да жібер, инстаграм басап қояйын. Мен болдым, өз батам өзіме. Өзі бағана батаң өзің деді ғой. Шай іштіңдер ма өзі? Іштік, іштік, іштік. Дұрыс болсаң жібердің ба? Иә, иә. Инстаграм басап жіберейік, бала шағамыз бен, төрт көзіміз түгел. Ас үстінде, түскі ас дәмді болсын деп. Арманжан, шайларың не болды? Қайнап қалды, қайнап қалды. Ассалам ағалейкум. Ағалейкум ассалам. О, астарыңыз дәмді болсын, мақтап жүреді екен. Ассалам ағалейкум. Ағалейкум ассалам. Арманжан, қалай жағдайын, жігіт болып жатырсың ба? Иә. Әй, молодец. Иә, мырзашы қалай, аман есен. Шүкір. Денсаулықтарың жақсы ма? Шүкір Аллаға. Бақытжан, қалайсың айналайын? Амансыз ба? Жоғар шығыңыз. Қолым шай жіберсем? Қолым шыққым. Құманына су құй жібер атаңа. Бісміле. Әй, бұл кім? Әй, жай, жай. Сен де жақтан емес. Рахмет, балам көрісі. Шу балдыңыз ба, көкім? Жоғар шығыңыз, жоғар шығыңыз. Қазір. Жүріңіз. Аяқ шешейік. Жоғар шыға беріңіз. Арман? Шайды әкеле қой қайнаса. Құрла қызым, қалайсың? Жақсы. Ауыл ел аман есен, бәрі жақсы. Аман есен. Сәлем айтып жатыр өздеріңе. Сәлем айтып болсын. Айтпақшы, әжеміз қайда? Әже қалаға Меркүлдің үйіне кетіп еді? Қызына кеткен екен ғой. Дұрыс, дұрыс. Мырзаш, былтырдан бері келе алмай, ұятты болып жатырмыз. Неге? Атаның арты қайырлы болсын. Алланың өз жары болсын. Амин, амин, айтқаның дейсі. Өздеріңіз қандай жақсы ма бәрі? Құдайға шүкір, аман есен, сәлем айтып жатыр. Дұрыс, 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 жақсы болсын. Әже қашан келеді? Әже мен бағана сөйлескен кезде
кешірек кеп қалам деді сол кешке келеді ау кешірек келеді ау дұрыс болды былай көрісіп амандасып қайтатын болдым иә иә көріп кеткеніңіз жақсы ғой мынау ферузаның көрпе жастықтары ғой деймін а иә сол кісінің ательесінің жастықтары жақсы екен саламатсыз ба қарындас сәлеметсіз бе сіз байланыста болайық сауда дүкеніне қош келдіңіз қандай көмегім қажет не ғой маған анау WhatsApp, Instagram, Facebook-қа қосылатын телефон ең арзан көрсетіңізші өтінішіңіз қабылданды қазір сіздің айтқан сипаттамаларыңызға сәйкес келетін телефондарды көрсетейін көрсетіңіз мінекейіңіз бағасы 10,000 теңгеден басталады сіз айтқан Instagram, Facebook, WhatsApp бәріне кіреді қысқасы интернеттің барлығына бағасы 10,000 теңгеден басталады дейсіз ғой сіздерде жеңілдік бөліп төлеу деген әңгімелер жоқ па несиемен 0% несиемен бар сізге 6 айға ма 3 айға ма жоқ ой 2 жылға бола ма 2 жылды 100 теңгеден төлейін деп едіңіз ай сайын қазір мына жерге қол қоюыңызға болады сосын бастапқы жарна керек емес тек қана төлқұжатыңыз болса болды бар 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 мінекейіңіз міне қай жерге мына жерге ма осы бір жерге қоя беріңіз мүмкін осы жерден табармыз иә қош келдіңіздер қандай сотка іздеп жүрсіздер қарай беріңіздер екінші о мұнда қандай адамдар жүр қаршыға сәлем сәлем әйгерім қалайсың жақсы қаршыға менің құрбым жанар жанар мен айтып жүрген жігіт осы қаршыға танысып қойыңыздар қаршыға өте қуаныштымын мен де әйгерім айтқан нарықты зерттеу үшін мектепте уақытша охранник болып жүрдік уақытша ғой қаршыға сен телефон алайын деп жүрсің ба айфон 6-тан шаршадым жаңасын алу болмаса жаңасын сонда 7 ма 7 жақсы екен өздерің біз сол телефон қарап жүрміз қарай беріңдер жақсы телефондар бар екен мен қазір ана гарантиясын реттей салайын жақсы екіншіні мына жерге қол қоясыз айфонын беріңізші айфон не сіз бағана мына арзан телефонды аламын деп айттыңыз ғой қарындас сіз мені дұрыс түсінбедіңіз маған айфон 7 керек айфон 7 мынадан 20 есе қымбат екенін білесіз ба мейлі мейлі тез тез кредитке оформить етіп беріңізші пайызы көп үстінде пайыз майыз қызықтырмайды мен бір ақ айда төлеп тастаймын оны ойландыңыз ба ойландым беріңізші онда мен былай қылайын қазір банктің рұқсатын алып алайық алдымен сосын көреміз айфон 7 ғой енді бұл иә жақсы екен қаршыға біз кетіп бара жатырмыз мүмкін басқа жерден қараймыз жақсы сау бол ауылға түс қайта ма түс қайта иә жақсы мен базарда бір екі шаруаларым бар еді сосын барамын ғой жақсы құттықтаймын сізге рұқсатын берді ғой не рұқсат айфон 7-нің рұқсатын берді ғой банк рұқсат етті мынау қысқасы сіздің айына төлейтін кестеңіз қоя тұрыңызшы қандай айфон қандай кесте не айтып тұрсыз қандай банк ай сайын 38,000 ақша төлейсіз пайызымен жаңа айттым ғой сізге қанша 38,000 қарындас сен қуасың ба менің айлығым 40,000 теңге ғой 38,000 теңге қалай төлеймін мен қалай қалай төлеймін алдыңыз ғой жаңа өзіңіз маған жаңа 10,000 теңгені бере берші мен сізге ескерткен жоқ емес ескерттім дұрыс па жоқ мен алмаймын дедім ба алмаймын маған 10,000 теңгеңізді беріңіз маған керек жоқ мен 38,000 тауып бере алмаймын мен төлей алмаймын ғой алыңыз ба алыңыз енді ойнап тұрған несіз біресе аламын біресе алмаймын 38,000 құтты болсын ал кредит қол қойыңыз мына жерге әлі біткен жоқ әй жарайды жақсы сау болыңыз сау бол куәлігімді алып алайын
Ахат! Бақ! Жақсы болды. Апам әлі қалада шықпапты. Ертең берем деп жатыр. Оның несі жақсы болды? Ой, жақсы емес па? Апам ертең келеді десе ғана. Қонағымыз. Апамды күтпей кештетіп қайтатын да үйіне. Ха? Сен неғып осы кісіден құтыла алмай қалдың, е? Ха? Кім құтыла алмай жатқан, е? Танымағанымды біліп қояма деп қалпылдап жүрдім де. Оның қылпылдайтын несі бар? Барда айт, біз сізді танымадық, кімсіз деп сұрасай барып. Айтып. Аңғайсыз емес пе? Не деп сұрайсың адам? Қой ол біздің қанымызда жоқ. Қанымыз бұл атам қазақ өйтіп айтпаған қонағына. Иә, иә. Әй, келген қонағына біздің ата-баба білесің бе? Қойын сойып күтіп, атын да сұрамай шығарып салған. Оған қарағанда бұл сенің туысың болып тұрған жоқ па? Иә. Ақ төстің атына дейін біліп тұр ғой ол. Ха? Енді біз ол кісіні танымасақ, біздің кінәміз емес қой? Оған біз қазір сізді танымадық дейтін болсақ, масқараның масқарасы боласың, білесің бе? Марқұм әкемнің атына сын келтіреміз. Туысын танымайтын бала тәрбиелеп деп күліп кетеді сосын. Бар, тештік керек. Онда барда айт. Не деп? Бүгін апам келмейтін болды деп. Айтсам айтайын, ә? Бүгін айып өтпеңіз. Апам ертең келеді дейме? Жарайды болды. Әй! Қаламен сөйлестім. Мм. Сөйсіп апам шықпай қапты. Ертең келем дейді. А, сөйтіп па. Ертең келеді ғой әйтеуір. Иә, келеді. Кештеу келем депті. А. Ертең келсе болды. Мен ондай асығыс емеспін. Көкемейінде қона жатып кететін болдым. Иә. Жатып кетеміз. Шула, кел көмектесші маған. Иә, мамка, сабағымды бітіріп алайын, сосын барамын. Арман, мың мен ас үйге жетші, мың мен кел, болды әсі. Қосын айта беріңізші. Кел дегеннен кейін кесе жылдаме, жылдам кел ас үйге, бұл, жұмыс бар. Не болды? Саған жауынгерлік тапсырма. Ана келген қонақ бар ғой. Соған бар да, атының кім екенін, қандай туыс екенін, қайдан келгенін бәрін сұрап келдір. Әкем сұрап жатыр деймін ба? Ойбай, мені айтпа. Мен білем ғой. Сен білмейсің. Білсеңіз неге сұрайсыз? Мен емес, сен сұрайсың. Өзің үшін сұра, туысқаның таны кім екенін білсей бар. Мен білем ғой. Мен үшін болса, неге сіз маған айта салмайсыз? Түү, мына қырсықта, я. Жарайды. Мен ол туысқанды танымаймын. Білмеймін да. А ол мен таниды деп ойлап тұр. Түсініп жатсың ба?
А енді сен кішкентайсың ғой. А сен сұрасаң ғой, ештеңе етпейді. Бәрін сұрап көр, бар. Бар. Азаннан қара кешке дейін бұрат енеше бермеңдер. Шай ішсеңдерші. Іштерің кеуіп, бір күні сендер бір қатасыңды тағады. Немене бердіңдер осыны, бәрі көрсін ішеді. Сұра жөндеп, сұра жөндеп. Мұнау баяғы таза лимонад қой. Буратино. Жақсы. Ата, сіздің атыңыз кім? Менің атым... Әсен айтпадың ба? Жоқ, сұрамадым. Әкеңнен сұра, о мен туралы бәрін де білет, айтып береді. Яғдет, әкеңнен сұра, жақсылап айтып береді деді. Қатырған екен, ә? Өй, осындайды қаршығанды семенге түсіп қағанын қарашы. Солақ біліп береді. Соны айтсайшы. Менге. Естейміз, естейміз, кім бұл, а? Неужели екеуіміздің де есімізде жоға? Ойланшы, мен істейші. Кім болмаңына бұл, а? Елі тойда сөз сөйлеген қонақтың біреу болды мекен, а? Ойланшы, кім болды бұл, а? Тойда екеуімізден басқа келген қонақтардың 300-дің бәрі сөз сөйледі. Қайсы бір есімде қала береді, мен? Болды, болды, таптым. Бұл нағашылар жақтан болу керек. Баяғы тойды есімде мін, 20 адам тойдың басында кетіп қалады, сөз сөйлемей, басында берметтер. Я? Срочно бізге тойдың кассетасын табу керек. Қайда тойдың кассетасын тапсайдыңыз? Қайда кассета? Қайда? Ана жыл жанжалдасқанда. Ойбай, сені мен үйленген күнім той емес, қаралы күн деп кассетаның күн талқан шығарған жоқсың ба? Қой? Шынды оған екімді, а? Қабай, не істейміз, кәмімен қаласын. Өмірімде көрмеген мұны адам ше. Анам болғанды қой қазір ше, бұзып біліп қой әрет қазір. Танып, арласып отырар екі. Әй, Мұрсақан! Ана кісіні суретке түсіріп, қапама жіберейік. Қабылған ақым, сен телефоныңыз. Әй, жоқ. Әмел, мен сүрек. Нерен дұрса алмайды ше? Кәс шай шөтқен кезде алман сүрі қасылам. Сүйтеміз бе? Қалай ақ. Бірдеңе басып көтті деймен? Мені сүйретке түсіріп алдың ба? Жоқ, оқы! Мұна бірдеңе басып көтті, жарқыда қалып бірдеңе. Соң кезіме қуайын деп телефон жүр, оқы. Өткенде де өзінің өзі жарқыда қалып, құрттындар шықылап сендерем. Оқы, не амаңыз? Не, барсыз сүйретке түсіріп. Тамақтан ауыл сұрышқа тамақ келеді шайын. Сүйрет демекші айтпақшы деп көкімі сүйретке түсіпті қой, е? Түсірші арман емен. Ой, көкімен бір естелік болсын, келіңіз. Әмені болды, рахмет. Шай болдыңыз көгі? Қазым енді, отыра беріңіз. Әзір. Абайы.
Я ауыл дегенің керемет қой. Иә, керемет. Таза ауа, таза тамақ. Десеңші. Жұрттың бәрі осы ауыл таза ауа, таза ауа дейді, бірақ қалаға көшіп жатыр ғой. Айтпақшы мырзаш, бірде мен осында келіп біраз дем алып қайтып едім. Иә. Сол мезгіл қай уақыт еді, есіңде ме? Иә, есімде. Ол кезде күн ыстық боп, бір суық па, қыс, жаз, көктем, күз ба бірдеңе деп. Қоя бір шон көкем, мен суретке түсейікші оны. Көкем мен естілер қаш. Күнде кеп атқан жоқ қой, әдемі. Кәне. Есетке суретке түсейік көкем мен. О, жақсы болды. А, дұрыс болды. Шай алып отырсыз? Алып отырмын. Шай ішіңіз. Алып отырмын. Міне. Мына суретіңізді. Апама жіберіп жібердім. Дұғай-дұғай сәлем айтып отыр сізге. Сәлем айтып. Айтпақшы, мені таныды ма? Ой, танып отырсызды. Танып, жақсылап күтіп жіберіңдер деп отыр. Шай отырсыз? Алып отырмын. Онда мен қазір. Әзір. Көке отыра беріңіз. Танымадым бұл баланы. Әбіләкім марқұмға келеді бір пошыма. Бірақ оның мұндайлық баласы жоқ сияқтеді. Білмейм, әкең бұлса таныр еді. Танымадық деп айтпа құрсын, ұятты. Айтпайым, айтпайым, мен де білем ғой. Мұрзашының бір жері ауыр жүрген жоқ па? Қайта-қайта тұрып көте береді. Тамақты да, шайды да, жөз ішпеді, жемеді. Жоқ, бүгін кішкене бір бас қатты ауырып жүрген, сол шығар. Бас ауырып жүр? Иә, бүгін бас ауырып жүр өз. Меніңше бас емес, іші ауырып жүрген сияқты ғой. Қайта-қайта бір жақ кете береді. Жоқ, шай ішіңіз. Айгерім, айгерім. Бір видео жіберіп қоймайын ба? Айгерім, мен сені күзетем. Тұр, мен өлі бұрқым өзіне күзеттен бастайын дейді бұршы. Айгерім, мен сені күзетем. О, әдемі. Кім ол, ә? Кім бар? Сапық сен бай? Қойсындашы, мен жүрегім ауырады ғой. Ойнамасындашы. Болы? Ойламасындар ше? Кім олы? Сапық сен ба? Қайдағы сапық? Жизнь или айфон? Екеуі де? Айфон? Ойнама, атам қазір. Жүктер, кредитке алып емі? Жүктер, болып беріп, соңғы өтіп, бір селфи жасап алайш. Тез бол. Қош бол, айфон. Сурет ватсаппен жүрсен бір. Жүктер, қайды? Жүктер, қайды еттіңдері? Айфон. Айфон.
Мәссаған. Е, саған 11 болыпты ғой, ұйықтап қатып қаппын ғой. Оятпайсың ба? Таңғы 6-ға дейін WhatsApp-та отырсаң, қалай ұйықтамайсың? Мәссаған таңғы 6-дан кейін қарасай. 6-дан да бері қарай 294 сообщение келіпті. Ойбой. Енді оны оқып, тыңдап, оған жауап жазу үшін саған бір күн уақыт керек қой. Ай, бір күнің аз-ау. Целый бір отпуск алу керек сияқты ғой. Ол да мүмкін, иә. Не дейді? Наңғарыш. Бүгін дейді, наңғарыш, парктің алдында лотерея болады дейді, дейді. Мынаны қара, еще... Қайда дейді? Екі жилет сап жіберді бізге. Бүгін? Бүгін? Түскі бірде парктің алдында. Машина ойнатады дейді ол. Барамыз ба? Білмеймін ау, сап жіберген ұят болатын да бармасқа. О, шұғыла бірдеңе депті ғой. Мам, бүгін түсте Динараның үйіне барып тестке дайындалайыншы. Шұғыла, үйде отырып дайындал. Біз әкең екеуміз бүгін түсте бір жаққа барамыз. Бұрынғының балалары өпкелесе, үйден кетіп қорқытатын еді. Мына қазіргілер группадан кетіп қорқытады. Шұғылаға барып қайтайыншы. Головкиннің ударын беретін көже. 10 жасқа жасартатын шай, кофе. Ешкімнің еріне тимеген стаканман берем. Ақыр әже кешке келетін болса, мен ауылды аралап бой жазып қайтайын. Иә, жүріп қайтыңыз, иә, бары бері. Армантай, менімен бірге барасың ба? Иә, иә. Жақсы. Ей, Арман қалай болды ол? Өзі сабақтарың бар емес оқитын? Жоқ. Иә, барып қайтыңыз, барып қайтыңыз, иә, Арман бай бар. Шұғыла? Шұғыла? Үйге е бұл? Жарай, жарай ма? Кеттік біз. Жақсы барып қайтыңыздар. Аха. Шым жоқ ба? Ой ба. Әй, мұнда ешкім жоқ қой? Осы өтірге емес пе, Мырзахан? Сенің бір алғы алданып жүретінің бар еді осы. Қайдағы өтірге? Айтты ғой, WhatsApp-тан таратты ғой. Паркте болады деп. Келетін де, жиналатын шығар. Хабар берші. Сұраш. Біздің көршілер біле ме екен бұны? О, ағайын! Келмейсіздер ма? Лотереяға келмейсіздер ма? Жазып отыр. Қайдағы лотерея? Ей! Ей, кешелі бір WhatsApp-тан айтып отыр ғой, WhatsApp-тан паркте лотерея деп. Балам, мына жерде лотерея ойнатып жатқан жерді көрдің ба? Жоқ, бұл жерде ешқандай лотерея ойнатып жатқан жоқ. Ой? Ай, сонда ешқандай мына жерде лотерея ойнатып жатқан жоқ па? Жоқ, біз таңертеңнен бері жүрміз, ешқандай лотерея ойнатып жатқан жоқ. Айналада жерде жоқ па? Жоқ. Сен жерде көрген жоқсың ба? Осына. Опа. Опа, білмейді ба? Көрмейді ба? Кеп қалады қазір. Балалар, сендер мына жерден бір кісіні көрмедіңдер ма? Қандай кісі? Енді, ұзын бойлы, қара торы... Жетің бе әлде кісі ме? Оқыш.
Бір селфош жаса жүрек. Тұрым не болып көтін ең? Арман, аға, сіздер мұнда не істеп жүрсіздер? Паркты аралап қыдырып жүрміз. Ал өзің не істеп жүрсің мұнда? Мен досым үйіне тестке дайындалуға бара жатқан. Сен ешқайда да бармайсың, қазір бізбен бірге үйге қайтасың. Бірақ мен сыртта досым күтіп тұр. Сенің ешқандай да досың жоқ, мен білем. Қане, үйге жүр. Арман, неғып жүрсіңдер сендер? Ақылдасы бағасындар ма? Не болып көрді? Неғып жүрсіңдер бәріңіз? Мырзахан, сен мен таңдың ба? Да. Танимыз ғой сізді. Я, мен кімін? Көкімсіз. Шынын айтайын көкім. Танымадым, айбет бен күш көкі, ренжі бен күш, танымадық, қанша күннің бір. Жарайды, онда мен де шыңды айтайын. Сен мен танымайсың. Біз туыста таныстым еспіз. Менің атым Берік, фамилиям Секер. Естуің бар мед? Берік Секер деген ба? Серік Бекер. Есіме кермек? Мен бұрын журналист болғам. Қазір блогермін. Балгер? Балгер емес, блогер. Және интернет танушы. Сонау Астанадан. Осы құбылыстарды зерттеу үшін келдім. Астанадан? Да. Астанадан не қыпшысыз? Не зерттеп жүрсіз? Сонда мен түсінбедім, сонда мен ақымақ қылып келіп отырсам Астанадан. Жоқ әлде бұл розыгрыш па еді бізді? Алдап бір жерде камера қойып, бізді ақымақ қылып тұрсыз ба сонда? Жоқ. Бұл зерттеу немесе эксперимент. Біздің орталық қазіргі уақытта әлеуметтік желінің адамдарға әсері. Адамдардың оған деген сенімі қандай? Міне, соның аясында мына өздеріңізді зерттеу үшін келдім. Ашыда болса шындықты айтайын. Біріншіден, сіздер үйде не болып жатыр, не қойып жатыр, соның бәрін әлігі ақпараттық желіге жіберіп отырасыңдар. Иә, Инстаграмға, Фейсбукқа саламыз ғой. Бұл дұрыс емес. Дұрыс емес. Екіншіден, әлгі анау лотерея туралы ақпараттық желіге жіберген мына менмін. Сіз бізді алдап шақырдыңыз ба сонда? Ал үшіншіден, мына баланы маған танымайтын адамға беріп жібердіңіздер. Бұл балдарым кіммен сөйлеседі? Қайда бары жатыр, қандай сайтқа кіріп жатыр, оның бәрінен ешқайсын бейқы барсыздар. Бұл да үлкен қателік. Бұның аяғы үлкен өкініш қалып барады. Жоқ, бұл не келіспейін? Бұл барып тұрған сіздігі заңсыздық. Сіз білесіз ба? Сіз білесіз ба, менің үйіме кіріп, менің үйімді зерттеп, бүкіл құпиямды аштыңыз. Сіз мені сотқа беремін. Сізді алаяқтық баппен әлі жазалайды. Жазаңызды аласыз. Ұстамаңыз мені, сіз немеге мені рұқсатсыз? Мырзахан, сабыр. Қарапайым отбасынан шыққан адамсыздар, түсініктеріңіз бар. Мына сіздерге эксперимент жасау үшін келдім мен. Жарайды, мен жүрейін. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Балдарыңызға ие болыңыздар. Әлеуметтік желіде көп отыра бермесін. Орысшағын қадағалаңыздар.
Естіңдер ме не айтқан? Енді интернетте отырыңдар, жандарын шығарамыз. Рұқсатсыз енді интернетке отыратын болсаңдар, көресіңдер. Wi-Fi өшіп тұста. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Телефон жүндейсіңдер ме, брат? Состояниесіне қарап жөндейміз ғой. Состояниесі болғанда анау айтқандай емес, демде не қалатын. Төртінші этаждан құлатып қойдым, мынаны көп тез істеп бере салшы. Ой, бұл платаж жоқ қой мынаның, брат. Бар ғой, бар ғой, уайымдамасай, братан, мен тұр ғой. Жо, жарамайды, сын кеткен ғой мұны. Қалай, түкке жарамай ма? Дымға жарамайды. Енді? Брат, пластик, сен нарман қалдырып кет, мен саған басқа телефон берейін. Жаңа телефон ба? Иә, жаңа телефон ғой. Көрейік те. Ой, мынау ма? Ой, мен білесің ба, братан, мынаны бар ғой, пәленбай мыңға кредит алдым ғой. Қазір айлығым бәрі тек осының кредитін жабумен кетеді. Отырамын енді, айлық жоқ, телефон жоқ. Не ақыш көмектеші? Ой, братан, бұл телефон демекші. Мен жолда шықтым, машина алған кредитке, жап жаңа. Екінші күні авария болып түкке жарамай қалды ғой. Оның жанында телефон деген не ол? Қош, мә, кредитін істеймін де. Сәл жәрдемдесе алмайсың ба? Мен жәрдемдескенде мынаны беріп отырмын. Білесің ғой, WhatsApp-қа кіре ма мынау? Кіреді WhatsApp-қа. Instagram, Instagram, Facebook бәрін кіре ма? Бәріне кіреді. Келіңдер ей, бәрің ет жейміз. Тез келе қалыңдар. Келдік, келдік. Ой, бірмай, масқара болып қалаздадығы. Адамның психологиясын қалай дәл басады, ә? Ой, бірмай, оны біз үйімізге қондырып, қонақ қыл сырымызды айтып отырмыз. Әкем жарықтықты айтатын бір әңгімесі бар еді. Баяғыда бір кісі дейді, бір ауылға барып айтыпты. Уа, халайық, егер сендердің ауылдарыңа бір адам келіп, сендердің балдарыңа ұры-қарлықты, төбелесті, қан төгісті үйретіп жатса, не істер едіңдер депті. Сөйтсе әлгі кісі улап-шулап, ойбай, ондай адам келсе біз ит қосып қуып шығамыз депті. Егер ол адам сендердің қыздарыңа ұят жоқ, ұялмаңдар деп үйретіп жатса, не істер едіңдер. Сөйтсе ол адам, ол адамды сол жерде ұстап жазалар едік депті. Сөйтсе әлгі кісі күліпті, хе-хей депті. Сендер оны қумақ түгілі, оны жазаламақ түгілі, сендер оны әсбеттеп, әсбеттеп, төрлеріңе апарып шығарып қойдыңдар ғой депті. Ол не сонда? Теледидар ма? Көрдің ба? Шалдардың теледидарды тұспалдап айтқан түрі ғой. Ал енді қазір одан зоры келді. Қазір интернет деген бәле келді. Енді абайлаңдар. Көрдіңдер ме не болған? Үйдегі арман, шұғыла, құлақтарыңа құйып алыңдар. Үйдегі болатынды да болмайтынды сала бермеңдер. Иә. Соқтан жоқтан өзгенді оқи бермеңдер. Көріңдер, не оқып қалды, масқара оқып қалды. Дұрыс айтады әкелерің. Ал, тамақ келді. Ей, тоқташ. Жаңа әңгімен таксистердің группасына жіберіп бұл. Таксистері кет қапты. Таксистерді жауап кепті. Олды олды мұрдеге түгіл таксистер дейін алып бара жатырмын. Қайтадан ет асу керек болды ғой онда. Мұрдеге! Ете бір жылып кетті. Қазір, қазір, қазір. Шақырып ал кетті қылшы бір. Ассалаумағалейкум. Ет дайын болды ма? Ассалаумағалейкум. Дайын, дайын, кіріңдер, кіріңдер. Қолымыздегі WhatsApp-пен жазбай ақ, звандап айтасаңыз болады ғой. Ет десеңіз. Ет дегенде бет бар ма? Ассалаумағалейкум. Ет дайын болды ма?